Ауыл аманаты, бабалар аманаты, ақпараттық насихат экспедициясы жұмыс сапармен Шалқар ауданына барды. Халықпен кездесіп жобаның маңыздылығын түсіндірді. Жоба қатысушыларының жұмысымен танысып белсенділерді марапаттады. Бүгінде ауыл аманаты жобасына өңірдің барлық ауданынан өтінім түскен. Облыс бойынша 4,18 миллиард теңгеге 1176 адамның өтініші мақұлданды. Оның ішінде 582 адам 2,5 миллиард теңгеге несиесін алып, жұмысты бастап кеткен. Бұл сандық көрсеткіште шалқарлықтардың да үлесі бар. Сонымен үй-үйді аралау ауылдық округтерге скрининг жүргізудің нәтижесі келесідей. Қазір 112 жоба СПК-ға тапсырылды. 615 миллион теңгенің жобасы. Onun içinde 82 жоба бүкіл құжаттары дайындалып мақұлданып өтті. 423 миллион теңгенің жобасы. Және де қазір 32 жоба 182 миллионға несиелен алды. Оның ішінде енді біз қазір баса мәнді құс шаруашылығына беріп отырып, өсімдік шаруашылығына және өзге осы ауыл шаруашылығына қатысты шағын бизнестерге беріп отырып. Шалқарда 42 мыңнан астам халық тұрады. Оның 1,8% жұмыссыз. Ауыл халқының әл-ауқатын арттыруды көздеген жоба негізінде бұл көрсеткіш 1,5%-ға төмендемек. Ал атаулы көмек алатын 100 отбасының 20-сы жобаға тартылған. Сонда көрсеткіш 20%-ға кеммек. Ал оны толықтай жою үшін басқа да шаралар қолға алынған. Қазір облыс әкімінің тапсырмасымен тауарлық несиелік беріліп жатыр. Қазір 46 отбасыға малдай берілді. Оның ішінде атаулы көмек алатындар бар. Енді болашақта оларға ИП аштырамыз. Сол кезде атаулы көмек алатындардың санын біржолата жоюымыз келіп отыр. Халықпен кездеспес бұрын экспедиция мүшелері Шалқар қаласынан 5 шақырым жерде егін шаруашылығымен айналысып отырған Аслан Көптілеуовтің жұмысымен танысты. Ауыл аманаты жобасы аясында шаруа қожалығына 6,8 миллион теңге несие берілген. Қаражатқа суару аппараты мен дәнді дақыл тұқымын сатып алып, қазір жобаның игілігін көруде. Ал жер жергілікті әкімдіктен бір маусым үшін тегін берілген. Дегенмен әр маусым сайын уақыты ұзартылады. 4 гектар жерді игеріп отырған азамат бір маусымда 15 тонна қарбыз аламын деп отыр. Тіпті сатылымын да ойластырып қойған. Өнімдерді базарға барамын, Шалқар қаласында орталық базарға барып, нарықта бағадан төменде қойып сатамыз. Мысалы 250 теңгеден огурцалар болса 200 теңгеден береміз. Помидорлар 300 теңгеден болса 300 теңгеден 280-ден төменде қойып халыққа береміз. Халық тарапынан қойылар сауал көп болғандықтан кездесу әдеттегідей екі жерде өткізілді. Алғашқысы Нұрлы шаруа қожалығында ұйымдастырылды. Мұнда жаңа қоныс, Айшуақ және Есет Көтібарұлы ауылдарының тұрғындары топтастырылған. Жиналғандар тарапынан көп қойылған сауал мақұлданған қаражаттың кешіктірілуі. Арнайы маманның жауабы мынадай. Бұл жобада қателіктер болса, яғни мүлік тіркеу жағынан, құжаттамалар жағынан, онда сол яғни өтінім беруші адам өзіне ескертіледі. Сіздің техникалық паспортыңызда немесе үйдің тағы да жылжымайтын мүлкінің мынандай құжатында қателіктер бар. Біз сіздің жобаңызды мақұлдаймыз, жобаңызға несие беріледі, бірақ сізге мына құжаттар дұрыстап алып келу керек дегендей ескертулер беріледі. Экспедицияның әр мүшесіне жеке қояр сауалы туындағандар да сұрақтарына жауап алып үлгерді. Ал өзгелері игілігі мол жобамен түсіндіру тобына алғысын білдірді. Осы ауыл аманаты жобасы түсіндірілгеннен кейін, ұнағаннан кейін осы бағдарламаға қатыстым. Құжаттарын дайындадым. Құжаттар дайындау кезінде барлығы жақсы сәтті аяқталды. Енді қазір сәтте маған ақша аударылып тұр. Енді жұмысты бастайын деп отырмын. Февраль айында 15% 2,5% кредитпен несиеге сиыр алдым. Соны қазір бағып жатырмын. Ашық аспан астында өткен жиыннан соң экспедиция мүшелері Қуандық Сақиұлының жұмысымен танысты. Нұрлы шаруа қожалығы жанында гидропоника тәсілі арқылы мал азығын өсіріп отыр. Шөп өсіру үшін топырақты қажет етпейтін тәсіл туралы азамат өздігінен ізденіп үйрене бастапты. Мысалы, мен бір қапшық арпаны осы Шалқар ауданынан алатын болсам, 3000 теңгеге бір қапшық 25 килограмм арпа алсам, мен 1 килограммын бір подносқа егетін болсам, получается 23 поддон ексем, 23 килограмм, 100 теңгеден 23 мың теңге ақша. 3 мың теңге арпаның ақшасы кетсе, 20 мың теңге тақсат пайда келеді. Ауыл аманаты жобасы арқылы кәсібін дөңгелетіп отырған жанның бірі Серік болсын Жексенбай. Жылтыр ауылдық округінің тұрғыны ағасымен бірге Гринхаус Шалқар шаруа қожалығын ашқан.
Жобаға қатысып 18 миллион теңге алды. Кейіпкеріміз жылышай шаруашылығымен 2017 жылдан бері айналысып келеді. Қазір қияр мен қызанақ салат жапырағын егіп өнімін алып отырған 2 жылышайы бар. Ал биыл ауыл аманаты жобасы арқылы кәсібін кеңейтуге мүмкіндік туып отыр. Қаражатқа құлпына егу үшін жалпы аумағы 1600 шаршы метрді құрайтын жылышай салуды қолға алған. Қаңқасы құрылған жылышай құрылысын биыл аяқтаймын деп отыр. Әрі өзін ғана емес, қол көмек ретінде 2-3 жұмысшы алып, ауыл тұрғындарында жұмыспен қамтымақ. Жоба қатысушысы жобаның тиімді тұстарын да тілге тиек етті. Біріншіден, бұл ауыл тұстап қалады. Өйткені ауылда тұру қазір көбісінің жастардың әсіресе құлшынысы өте төмен. Бәрі қаланы аңсайтын жас болғандық шығар. Ауыл тұстап қалу өте бір плюс болады. Екіншіден, біздердегі үйлерді нелерді бағалау жағынан өте үлкен қолдау болып жатыр. Өйткені енді басқа банктермен бұлай рисковать етпейді. Сіз ауылдағы үйді кімге сата аласыз мысалға? Дұрыс. Сондықтан соны залог ретінде, кепіл ретінде алып тұрғанның өзі бұл өте бір үлкен көмек. Бауыржан Иманқұлұлы да Жалтыр ауылдық округінің тұрғыны. Жоба аясында 4 миллион теңге алып 600 құс баға бастады. Қазір жұмыртқаны үйінен саудалап отыр. Алдағы уақытта орталық базарға апарып өткізсем бе дейді. Алдағы жоспарым енді мүмкін ет бағытындағы тауықтарды өсірем ба деген ондай жоба ойларым бар. Ауыл аманаты жобасы бізге Ақтөбеден, Шалқар ауданының әкімшіліктен жігіттерге былтыр келіп түсіндірген осы жобаны. Соған қатысушыларға деп сосын бұның тиім жері 2.5%. Бір жыл жаңа каникул дейді, бір жылға дейін ештеме сұрамайды, сол 5 жыл сосын 2.5%. Ауыл аманаты, бабалар аманаты ақпараттық насихат экспедициясының қорытынды жиыны Жалтыр ауылдық округінің мәдениет үйінде өтті. Олар жобаның маңыздылығын түсіндіріп, кәсіп бастаудың тиімді тетіктерімен бөлісті. Әрі жобаға белсенді қатысушы 4 адам облыс әкімі және Ақтөбе медиа жауапкершілігі шектеулі серіктестігі атынан алғыс хатпен марапатталды. Амангелді Атабайұлы, Аян Мерекешев, Ақтөбе телеарнасы.